Qirg'iz eli, endi men qizlaringizni жылатпаймын, тек қана не көрмексің? Просто bir нәрсе ойлап кеттім ғой. Қыздарыңызды жылатпаймын, барынша қолдан келгенше бақытты қылуға тырысамын. Судағы таштап кетпейсің бе? Мен шешкенге әрекет қыласың ба? Сондықтан Гүлбайраға айтып шешесің, өзіңше келіп тоқтата бересің бе деген сұрақ. Еш болды ғой. Сіздер ешқандай уайымдамасаңыздар болады. Енді бізді адамдар ажыратамайды, Алла ажыратпаса болды бастысы. Осы сөздің түп нұсқасын түсінеді деп ойлаймын. Мен енді ондай қадамға бармаймын да. Біз қандай шешім болса да, қандай әрекет болса да бірге ақылдасып отырып шешеміз. Оны ешқандай уайымдамаңыздар, мен оған уәде беремін. Достарым, маға жазып жатқан ең көп сұраудың бірі ушул болчу негизи. Мен Тихан өзі жооп берди. Бул сурооду чечти деп ойлойм негизинде. Эркек энди өзүнүн оозу менен айтты. Ойлойм, сен сөзүнөн тайса, басын кесеміз дейді. Эми эркек сөзүндө турбаса эмне ким болот билет го өзү. Біз керісінше бара-бара біз бірге болуды, бірге үйленуді, бірге болашақ жоспарлауды ұнап жатыр да? Пландап жатырмыз, жоспарлап жатырмыз соны. Құдай сақтасын, бізде ешқандай да ондай бір-бірімізді тастап кету, бір-бірімізді ренжітіп қою деген ондай біздің ойда да жоқ. Ондай ойымызға да түспей қойсын. Тек қана бақыт адам болмайды дейді, бақыт сәттер болады дейді. Бізге бақыт сәттер бастан кешіп жатырмыз. Алла ұзағынан сүйіндірсін бастысы. Рахмат, мен да сіздерді сыйлаймын, жакшы көрөм. Бар болуңуздар. Ошол биз тарапка айтылган каалоо тилектериңиздер өзүңүздөрдүн балдар кыздарыңыздарга эки эселеп кайтсын дегим келет. Жакшылык негизи кайтып келет, жакшы сөз, жакшылык деген сыяктуу. Мен ешқандай кызга уәде бермегем. Индиядан келген ғой, Туристер ғой. Осы жерге көп келеді, туристер, Кече мама менен келгенде тоже Германия, ошол көп келген ғой, Америка. Чалган, мен жооп бербегем, телефон өчүк болгон. И бул жака келгенге чейин да айткан эмесмин. Кичине ортобузда бир кызганыч, ушундай сыяктуу ситуациялар болуп калганда, бул ачуусунда ошол күнү айтып салган. Бирок ага чейинки, андан кийинки мага жардам берип, кандай десем, мен бутумду жерге тийгизбей, көптү колдоосун көрсөтүп жанымда жүргөн адам болгон кээ бир ситуациялар болду. Ошолдой болуп кетти да негизиндечи. Анан көп адам мени сразу башкача кабыл алып, ал жерде тоже мен суракты башкача коюп салдым деген сыяктуу го. Тон менен. Өкүнүшкө орай біз бүгін жеңіліс тауып қалдық. Санатша мен Мерейді құттықтап қойсаңыздар болады. Сол кісілер, сол жұп бүгін жеңіске жетті. Бүгінгі күн оқығанға бүгінгі күн сонун жүрдің, сабырды бол деп. Рахмат. Сабыр түбі сары алтын. Жаным Гүлбайра өте ак көңүл кызсың, ишиң таза, даже Дихан экөөңдү ак көңүл экендериң көрүндү бүгүн сайыста. Балык улоо сайысында сендер ойноп жатканда. Рахмет. Дихан дагы ишенип калдыңбы, кайра таарынып кетип калсаң не кыласың дейт. Сөз берип койгонсуз ушул жерден, Мага эмне мындай суроолор көп келет. Көп келем осындай. Ал құрметті қазақ ел